Assalamu alaikum, qalbi mehir muhabbatqa tolı aziz zamanlasar. Assalamu alaikum, qadirli qadirdanlar. Men sağan jalğızban, sen mağan jalğız. Bul menin ıqrarım, imanım, barım. Mendi sağan sadık ul qızın sansız. Demek sen ullısan, aziz vatanım. Ana vatanımızdın kelişegi. Jaqın insanlarımız ışın istep atırgan barlıq igiliklerimiz. Budamı özlerimizde, bizlerde jaqsılıqlarga talpındırıp tırsın degen ajayıp tilekler qanatında bugünkü körsetuğumuzdı basaymız. Bugünkü künümüz keuilli, hemde mazmunlu ötsin degen tilekler qarsağında bolsa, biz körsetuğumuzdı baslaymız. Baslaushalarınız men Şahnoza Kudaybergenova, hemde kasifilesim Nursultan Nurniyaz penen birgelikte, sizin şağarağınızda bir saat davamında meymanda bolamız. Marhamat aizler, körsetuğumuzdı körüp, mazmunlu dem alın. Marhamat. Şaqınızda bilesiz be, balalığımın en bir umutulmaz mauritleri, sol şağarağım, mahallem, ham en basısı, qoğuslarım menen birge ötken, sol künü keşegide yadımda apam jauğan nanlardı, qoğuslarımızga alıp barıp beretiğin edik, olar da sol üy aldı qitaq jelerinde, jazgı mausumunda jetistirgen önümlerdi üyge alıp keletiğin edik. Barqolla, jaqsı jaman küllerinde, toylarda bir-birin qollap qatlaydıgın edik. Aynı esimde qoğusşılıkның ajayıp qatnasıqların körüp öskeninden kiyin be, men üçin qoğusşılık sözü туысқалық сөзіменен дерлік бірдей істетіледі. Дұрыс айтасыз, сол қоңсылар арасында татулықты бекемлеу және де олар арасындағы өзара қарым-қатынасты жақсылауда сол кексілеріміздің, нұраниларымыздың жаңағы орны үлкен болып есепланады расында да. Олай болса, ұсымазымда тайырланған менің қоңсым жан қоңсым рубрикасы бар. Көп күттірмесін, рубрикаға навет берсек. Мархамат айзе. Махалламызды аға инедей, апа сіңлідей, беке шеңгедей бір-біріне жүре тату. Жүре жақсы бір-біріне қатынасықта тұрамыз бізде. Көшебей апасы болып, азмасы әрекет етемен, Құдайға шүкір, бәрі көшемізде жақсы, тәртібіде жақсы, неге жастарға һәр тарапымен жәрдем береміз, көрсетеміз, білмегенін білдіреміз. Мысалы үшін көрпеше сыру, сүмелекті, наурызларда солардың бәріне басшылық етіп көрсетіп тұрамын мен. Құдайға шүкір бәрі де ойымдағыдай жақсы. Енді біздер жастарға нелерді үйретуіміз керек? Бұрынғы уақытта заманның қиыншылығын айтуымыз керек. Мінекей келілер, шүкір етіңіз заманыңызға. Шүкір етің деп бәрі айтамыз. Тайын нан жабығылы, тайын тұр. Сиыр сауып атқан жоқ, сүт дайын тұр. Міне үйіндікіне сүфе емес пилосы. Заманымыз жүдә жақсы, раважанып кетті. Сол үшін біздер келілер айтамыз. Әмі уақытта шүкір етіңіз заманыңызға, шүкір етің. Тоқшылық болып атыпты. Бір жерге тойға барсаң, мына кесе қоятын жер ашық емес, кесені қоюын. Демек, бұл парахатшылықтың, еліміздің абаданшылығы арқасында. Еліміз парахатшылық болса, тынышшылық болса, демек, біздердің дастырханымыз толы болады. Жастарға жәлемге машын беріп қойыпты да, жәлемге. Соларды тігіп, мына деген өздеріңіздің әзір кем тәмелленген семья дейміз ғой. Соларды кем тәмелленген семьядан жоқ өтіп, мына алдағы қожалықтарға салысып шеткертіп атырыпты. Мысалы үшін, біреуге теплица құрып беріп атырыпты, және кредиттің есебінен, біреулерге ешке дейді, біреулерге тауық дейді. Міне рахмет басшылығына. Солардың арқасында мінекей қоңсыларымыз солардың бәрін алып, дым жақсы соларға барып көреміз, не қылып атсаң, не қойып атсаң. Мысалы үшін, есігін алдың тазалаң, мына жеріңіз мынадай қылың, күйеуіне алмайды, жақсы апа деп тазалап, баяғы күйеуімізде қылады. Білімдендіру тарауында істедім сонша жыл. Мінекей солардың әзір нанын жеп отырмын, міндетімнің арқасында. Міне ілімнің раварларын сонда мұғалімдерге де аңсатты, әзір жақсы техникадан көрсетеді. Баяғыда біздер көрсетпе құралды қолдан сызып көрсететіндік. Қазір тайын не мониторды көрсетеді де береді Құдай. Міне қазір техниканың раварланғаны мұғалімдеріміз де шүкіршілік етсін.
балаларымыздың сондай болып мектепке ілімді білімді болып келген балаларымызға шүкірлік етсін. Мен соған қуанамын. Біздің жасыл үлкен нұрани анақалыларымыз, жастарымызға тұрмыстық тәжірибесінен, тәжірибесінен көрген ақыл насиятларын беруі, ахметі оға да үлкен. Мысалы, қыз балаға бір үйден тыйу, 40 үйден жию дегенде, жас қызларға өзінің үгіт насиятларын білімлерін айтады. Көшеміздің нұрани жасыл үлкен анақалыларымыз бос уақытларында көшеміздің жас келілерімізді хамде жас қызларымызға өзлерінің тәжірибесінен келіп шыққан мүлі нағысларымызды, хамде күнделікті тұрмыста қолланды батылған да көрпешелерімізді оларға пақта салып, хамде оларды тігіп, үйретіп, мақсеті олардың ұсы жасыларды өзінің шаңырағында, хамде жәмиетте өзінің орын тауып кетіп, бақытлы тұрмыс жасауы үшін мүмкіндіктер жаратылып атыпты. Бұның барлығы да қоңыслар арасындағы ауызбіршілік һәм татулық мехір мұхаббеттің көрсетуіміз және де дауам етеді. Ерте таңнан студиямызда мейманларымыз бар. Таныстырып өтемін. Қарақалпақстан композиторлары, хамде бастакарлары Ауқамы жауаплы хаткері Анара Жақсымұратова, хамде Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты НУКС филиалы ассистент оқытушысы Мираттин Насиров. Ассаламу алейкум. Студиямызға ерте таңнан қош келіпсіздер. Кеулік ипатлар қандай ерте таңнан? Әжайып кеулік ипатасында сұрауларымызды ұсынуды басаймыз. Жақында ғана Қарақалпақстан композиторлары, музыка дүрітушілері, хамде зерттеушілерінің антологиясы атамасында кітап баспадан шықты. Енді кітап авторы ұлы композитор, бір неше мемлекеттік сыйлықтардың иесі Нәжмәддин Мұхамеддинов. Дәстүрлі сұрағымыз осы кітап хақында басласақ, мағлұмат беріп өтсеңіз осы кітап хақында. Бұл кітап үлкен жаңалық болды телетамашабиндеріміз үшін, музыка ықыласмендтері үшін. Ахметли тарапы не дейді бұл кітаптың? Ассаламу алейкум. Бүгінгі көрсету жәмәтіне һәм көріп отырған телетамаша көйлерге. Әлбетте жақында сол Қарақалпақстан баспасы тарапынан елімізге белгілі көркемөнер қайраткері, Өзбекстан Қарақалпақстан республикалары көркемөнер қайраткері, ұлы композитор, педагог, профессор хамде мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Нәжмәддин аға Мұхамеддинов тарапынан бұл Қарақалпақстан композиторлары, музыка дүрітушілері һәм зерттеушілерінің антологиясы атамасындағы үлкен көлемдегі кітап баспадан шықты. Бұның ең айтып өтетін ұтыбарға лайық тарапы бұндай антология республикамызда бірінші мәрте жарық көрмекте. Себебі алдында мектеп сабақтары үшін композиторлардың, мәселен, музыка сабақтарында қысқа ғана өмірбаяндары, бір ғана нотасы берілген болуы мүмкін. Басқа кітаптарда да баспадан шыққан болуы мүмкін, бірақ өмірбаяны менен оның толық бір ілімі жұмыслары, атқарған шығармалары менен қосып, һәм ноталары менен қосып шығарылуы бұл антологияға барлық Қарақалпақстан республикасындағы сол
Marhum kompozitorlar sondayaq bugungi kunda jasab duritishlik etib atirgan kompozitorlar jami 3 avlat vakillari jamlandi deb ayta olamiz. Bu antologiyaning eng bir e'tiborga loyiq tarifi, bu antologiya tikarnan musiqa duritishlari, zertlovchilari hamda bugungi kunda ilmiy jumis olib borib atirgan ko'rkam o'nar madaniyat arasida o'qiyotgan student yoshlar uchun bir kerakli derek hisoblanadi. Sababi bugungi kunga shikam yetib atirmiz ham o'zlarimizda shu o'quv davomida hech qanday bir masalan magistrlar studentlar ko'p qana nelerdi musiqa o'rgatuvchilari musiqalar yamasa qala berdi bugungi kunda musiqa tarafında ko'rsatuv yamasa bir jurnallarda olib boradigan jurnalistlarga de bu tiyimli material hisoblanadi deb o'ylaymiz sababi bugungi kunga shekim so marhum kompozitorlarning sharmalarini естіп жүрген болуымыз мүмкін, атқарушылар ам айтып жүрген болуы мүмкін, бірақ олардың сөзін кім жазған, музыкасын кім жазған, халықнамаларын қайта сілеген инсанларымыз бар, композиторларымыз бар. Олардың мәселен, сол қайта сілеген минетлерін кең жарыққа шығару, олардың сол шығармаларын кең жамиетшілікке жеткеру мақсатында сол композитор Нажмадина Мухаммедин өзі сол басшылық етіп, осы антологияны жазуға кірісті. Бұл антология жазып басылған уақытта бір жылдан асылам уақыт өтті себебі бұны материалларды жинау мәселен марқұм композиторлардың үйлеріне барып олардың сол сәубетлері өткеріп перзентлеріменен сол фотосуретлері хаттегі фотосуретлері жоқ ямаса бір қаралама вариантта болған композиторлардың суретлерін жинауда бұл бір қанша уақыт талап етті һәм осы антология бүгінгі күнге келіп жақын арада сол Қарақалпақстан баспасы тарапынан баспадан шықты. Бұны даярлауда әлбетте музыка сыншылары көп қана қанегелер қатынасты пікір білдірушілер тикарнан белгілі шайыр Педагалий Дабил болды һәм бұдан басқа да профессор тарих ілімдері кандидаты Гүлшира Қожаметова сондай-ақ бұны даярлауда біздің композиторлар һәм бастықарлар ауқамымыз ағзасы музыка сыншысы Гүлмариям Камалова тикарна музыка редакторы жаңа жоғарыда атап өткеніңіз Мирадин аға Насиров һәм сол өзімде қатынастым жинауға һәм бұл кітап үлкен бір көлемде баспадан шықты. Бұл кітапта тикарнан 70-тен аслам композитор, бақсылар, сондай-ақ музыка үйретушілері һәм музыка сыншыларының материалдары жамленді. Шуда қолды, әлбетте қолданба болып табылады. Алжаспасам 200-ден аслам нұсқада шыққан. 200-ден аслам нұсқада шықты. Себебі мәдениет министрлігіне қараушы мекемелер бар, музыка һәм көркем өнер мектептері бар, районларда мәселен мәдениет орайлары бар. Сондай-ақ Өзбекстан мемлекеттік консерваториясы Нүкіс филиалы, Нүкіс қанегелестірілген мәдениет мектебі, опера һәм бақсылық мектептері, сондай-ақ Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты Нүкіс филиалларына тарқатылады. Сондай-ақ кеше жақында кітаптың презентациясы өткерілгенде бұның ішінде жаңа қатынасқан 70 композитордың марқұм композиторлардың шаңырақтарына сондай-ақ бүгінгі күнде дөретушілік етіп атырған композиторларға тикарнан Нажмадин аға Мухаммединовтың өзі тапсырды. Жүді жақсы. Аха, жүді жақсы. Енді сол орында бұл антологияның Нажмадин Мухаммединовтың басқа да дөретпелерінен айырмашылығы неде? Бүгінгі күнге шейін композитор Нажмадин аға Мухаммединов тарапынан бірқатар үлкен көлемде кітаптар баспадан шықты. Олардан айтып өтетін болсақ, бірінші Қарақалпақ Милли Ажниас операсы, Қарақалпақ Милли балеті Айжамал кітабының 4 тілде баспадан шығарылуы бұл дүния жүзіне бұл біздің милли опера һәм балетімізді дүния жүзіне танытты деп ойлаймыз. Себебі опера бұл музыка өнерінің гүлтажы есіпланады. Себебі операда музыкаға тесілі барлық жанрлар жәмленген ота ариялар болады. Тикарнан музыка жанрының ең биік шыңы деп айтылады. Соның үшінде бұның кітап варианты баспадан шықты. Тикарнан бұдан басқа да саз дүниясының сардары Гүлстан апа Матякова тарапынан бұдан басқа да Нажмадин ағаның жақында Гүлайым операсы сахналастырылды. Гүлайым операсының сол клавир һәм партитура вариантлары баспадан шықты. Бұдан басқа да тикарнан осы антология оның алдыңғы кітапларынан парқы бұл антологияда тикарнан сол композиторлардың шығармалары ескі шығармаларыменен қосып бүгінгі күнде заманауи шығармалары тикарнан жастар тарапынан атқарылып келе жатырған
бұрынғы қосқылардың жаңаша қалпындегі версиялары осы кітапта жәмленген. Себебі қалеген атқарушы, емесе композитор тарапынан егер қайта істелінетін болса, емесе оркестрға салып, үлкен сахналарда атқарылатын болса, осы кітаптан алып өздері пайдалануы мүмкін. Шыда жақсы. Бұл қолланбаға мағлұматлар жинау процесі хақындағы пікірлерді Мерединаға сізден де естісек. Ассаламу алейкум, құрметті телетамаша жолдастары. Қарақалпақ композиторларының музыка дүрушілері һәм үзетілушілерінің антологиясы Нәжмәдинаға Мұхамединовтің авторлығында шығарылған минеті бұл айрықша. Себебі әлбетте антологияның көркем өнер тарауында музыкалық білімлерге ие үш әулетті бірлестіруші инсандар һәм оның өмір баяны һәм шығармалары хақында көрсетілген болып, бұнда ноталар жинағы, ноталардың пәрмесін редакторлып, ноталарды теріп, Сибелис программасында, нота программасында теріп шықтым компьютерде. Әлбетті бұл ноталар жинаған кезде, менде бұрыннан ертеден басылып жинаған ноталар бар еді. Әрбір бұрыннан шыққан, әдеп шыққан кітаплар соларды сүйенген халда, олардың ноталарын қосып, үзбез әрбір композитордың өмір баянына келіп шыққан алды, оның қандай шығармалары бар, соларға тиісті ноталарды. Олардың ішіндегі белгілі қосылар, мысалы, халықтың ядында қалады, халыққа сіңіп кетеді. Мысалы, айтып қарасақ, Зәретемптің «Дай қыз» деген қосылы, «Тумарис» деген. Ноталарды қарап, антологияның ішін оқу отырып қарасақ, еріксіз бірінші атқарушылары есімізге түседі. Дәлібай Мәмбет Мұратов, мысалы, Дарекеу Жаңабаеваның «Махаббатыңнан» сол халқымызға сіңіп кеткен қосқылар. Соларды бірлестіруге әрекет еттім. Композиторларымыздың шығармалары әлбетте көп, соның ішінде ең халқымызға танымалы болған қосқыларды жинауға әрекет еттім антологияда. Бұнда антологияның ішінде фортепиано шығармасы да бар, вокал шығармасы да бар. Сонымен бірлестіріп Жапақ Шамұратов, Әлімжан Қалимов, Шафраников, Бұрханов, Борис Киенко, Тұрдықұлов, Нәжмәдин Мұхамедин, Сапарбай Палуанов, Кеңесбай Абдуллаев, Мархабай Жимұратов, Шарабадин Пахрадин, Құрбанбай Зәретдин, Нұрназар Қалибеков, Зивадин Лепесов. Әзірге уже кейінгі жасыларымызға келетін болсақ, ең ақыры Төремұратова Айжамал, Шаршим Жәмел, Аяп Өтеген, Золотбай Камал, дальше сөйтіп тақлан үзбезі не дейді, әулет шәулет білесінде бас-басын іздеп, солардың ноталарын іздеп тақлауға әрекет еттім, жинап беруге. Өзі кезегінде олар, мысалы айтатын болсақ, Тұрдықұловтың намасы бар. Мысалы, менің жігіт уақытым сенің қыз уақытың деген. Оның ноталарының клавирлері жоқ еді, ноталары жоқ еді. Менің айырмашылығы ноталарды жинады, айырым ноталарды іздегенде, олардың ноталары жоқ еді, оны қосқылардан тыңлап, соны нотаға түсіруге әрекет еттім. Сол осы әдделіне, аккомпанемент әдделіне болып, бөлек-бөлек екен бірлестірген алды, олма ноталарды жинауға әрекет, сөйтіп жазып шықтым нота программада. Бұл кітаптың ішінде көбінесе сондай ноталастырып, өзім MP3-дан тыңлап, музыкаларды тыңлап қосқан ноталарым болды. Мысалы, «Күзгі сағыныш» деген қосық бар. Және де айта берсек, қосқылар көп, солардың әрқайсысын өзімнің тақылып, 70 адамның әрқайсының өзінің шығармаларын тақылып беруге әрекет еттік. Шүді жақсы. Бір-бірінен ақметлі болған, битекрар болған намалар, хамсол намаларға ұйғыласқан қосықлар жүді өзгеше әлбетте қарғалбақ тілінің әрбір қосығы халқымыздың жүрек төрінен, қалбінен терең орын алған десе қателескен болмаймысам. Қарғалбақ тілі өзі білеміз жүді бай тілілердің бірі. Әттегі біз сәубетлесіп отырған сол кітапты антологияда қарғалбақ тілінің ең бір битекрар гауһар сөздері орын алған. Дұрыс айтасыз, хақиқатында да қарақалпақ тілі оға да бай, сіз айтқаныңыздай. Сол біз білген хамде білмеген сөздердің мәні һәм мазмұны болса, біз гауһар сөздер рубрикасы арқылы үйреніп отырмыз. Олай болса, келің гауһар сөздер рубрикасына нәубетті берсек, ал кенен болса, сөйбетімізді және де давам еттірсек. Мархамат айзер. Мархамат.
Маргия – адамды өзіне еріксіз тартатығын қасиет. Маргиясы бар ма білмеймен, алысылап кеткім келмейді. Өсербай Қожаниязов. Әбдіраман десер қызлардың көбі. Сірә бар ма деймен, Маргия шөбі. Ибраим Юсупов. Мәр – мәнісі мақсет. Дейді – шек. Мәсі – жұқа теріден тігіліп, сыртынан геуш киетін аяқ киім. Хайгазап – мәсімді тартеймен жылдан. Ибраим Юсупов. Мәтіби – үстем, басын, бейлік, хүкім. Бірақ солай болса да өз ауылына мәтіби болып, бір өзі тамамы ауылды бейлейді. Асан Бегимов. Мәтіре – терден ісленген дорба сияқлы су құятығын ыдыс. Мәтіреге су құйып, ер басына салады. Алпамыз дәстанына. Мәткайыр – келте бойлы емек бас жүйері. Екінші жағы алды жаңа басылық көз бола басылған мәткайыр жүйері. Қармыз Досанов. Бүгін сондай заман инсаннан жүді жақсы білімді талап етеді. Әсіресе бұл медицина тарауына жүді байланысылы. Бүгінгі күнде медицина тарауына айрықша дұқат ұтыбар қаратылып атырыпты өйткені инсанның саламатылығы, ден саулығы бірінші орында тұрады. Дұрыс айтасыз, медицина тарауынан тәйірланған сюжетіміз бар, олай болса келің біргелікте тамашаласақ. Мархамат Айзе. Инсан саламатылығы ең бейбаха байлық. Мемлекетіміз тарапынан де бұл бойынша бір қанша жұмыстар әмелге асырылмақта. Солар қатарында милли емлеу календары. Қарғапақстан Республикасы санитариялық эпидемиологиялық тынышлық жәмет саламатлығы басқармасы тарапынан ісленіп батырған жұмыстарға тоқтап өтеміз. Қарғапақстан Республикасы аймағында соның менен бірге Өзбекстан Республикасында халықтың денсаулығын сақлауда профилактикалық шаншу жұмыстары мемлекетіміздің конституциясы, халықтың денсаулығын сақлау қандағы низамы ва Өзбекстан Республикасы денсаулық сақлау министрлігінің 03-39-07-ге 4-ші қосымша деген профилактикалық шаншу календары текарында шаншу жұмыстары алып барылады. Профилактикалық шаншу жұмыстары текарынан жұқпалы кеселдіктерге қарсы шаншу өткізу нәтижесінде айырым басқарылушы жұқпалы кеселдіктерден кеселденбеудің алдын алуға жетісу ымканиятын жаратады. Республикамызда бүгінгі күнде милли шаншу календары текарында 13 түрлі жұқпалы кеселдіктерге қарсы профилактикалық шаншу жұмыстары бейпіл мемлекетіміз тарапынан сатып алынған вакциналар текарында өткеріліп келмекте. Бұндан тысқары эпид көрсетпе текарында календарға кіртілмеген және де вакциналар бар. Бұлар құтыру кеселдігіне қарсы, грипп, гепатит А кеселдіктеріне қарсы шаншу жұмыстары өткеріліп келмекте. Мемлекетіміздің дүния жүзі денсаулық сақтау шөлкімлерінің сыпат сертификатларына ие, әзір күнде алынып атырған вакциналар ЮНИСЕФ қалқаралық шөлкімі тарапынан сатып алынып келмекте, әм халыққа бейпіл тарқатылмақта. Осы жерде бір сұрау туылады. Қазіргі күнде елімізде қайсы жұқпалы кеселдіктер көбірек ұшыраспақта, һәм бұл бойынша қандай жұмыстар алып барылмақта? Республикамыз аймағында 700-ге шамалас жағдайда қызылша кеселдігіне күмәнді жағдайлар тізімге алынды. Сондан 449 жағдайда кеселдіктер лабораториялық тастықланып атырды. Кеселденіп отырған адамдардың текарын басым көпшілігіні бір жасқа шекемгі балалар құрайды. Ересеклер арасында да кеселденушілікілер тізімге алынып отырды. Бұлар текарынан 30 жастан жоғары болған бұқаралар арасында 16% жағдайда кеселденушілікілер тізімге алынған. Кеселденушілікті шаншу жағдайы анализіліп көрілген уақытта 64% жағдайда шаншуларын ұлымы алмаған жағдайлар болып есепланады.
Мне не үшін шаншылған адамларда да кеселенушілік тізімге алынады дегенде сұраулар түсуі мүмкін. Дұғыры қызылша кеселігіне қарсы бір доза вакцина алған кезде айрым бұқараларда иммунитет, қызылша кеселігінің сақлау иммунитеті жетерлі тайым болмай қалуы мүмкін. Соның үшін қосымша дозаларды алуым үлкен рөл ойнайды, мақсетке муапық есапланады. Әзіргі күнде бұл кеселенушілікті кемейттіру бойынша қызылша кеселігіне қарсы моновалент кор вакцинасы менен шаншу жұмыслары дауам етпекте. Тикарынан 1 жастан 7 жасқа шекемгі балалар арасында екінші доза ретінде шаншылы батырпты. Әзір 100 мыңға шамалас балалар кеселікке қарсы шаншылған. Денсаулық тұр алтын тажың. Демек, қазіргіде жаз маусымінде бұқаралар, ата-аналар нелерге әтібар қаратуы керек? Мен қанеге сыпатында үрметлі ата-аналарымызды, бұқараларымызды, республикамыздың бұқараларыны ұсы басқарылушы жұқпалы кеселіклерге қарсы милли шаншу календары декарында өз уақытында шаншылуынға шақырып қалған болар едім. Студиямыздағы мейманларымызды және бір мәрте таныстырып өтемін. Қарақалпақстан композиторлары һәм бастақарлары Аухам Жуаплы хаткері Анар Жақсымұратова һәм де Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты НУКС филиалы оқытушысы Мираттин Насеров. Мінекей, Мираттин аға және Анар апа, мінекей бұл антологияның шығуын халқымыз асығыслықпен күтті дей аламыз. Осы орында сол антологияның енді қандай десек болады? Яғни ықыласпен тілер, музыка ықыласпен тілеріне ұсыну процесі, сондай-ақ жәмиетімізде белгілі инсанлардың әлбетте пікірлері біз үшін ахметлі, қандай пікірлер білдірілді, қандай ұшырасулар өткерілді кітап құмарларменен, сол музыка ықыласпен тілеріменен. Әлбетте айтқаныңыз дұрыс, себебі көп қана қанегелер, студентлер, сол композиторлар ауқымына мұражат етіп, мынандай композиторлар хақында мағлұмат бар ма, емесе архив фонды хақында көп қана мағлұматтарды сұрайды. Соның үшінде, мәселен, Ташкент қаласында оқып отырған, консерваторияда оқып отырған студенттер бар, мәселен, қарақалпақ музыка тарихы, оның рауаждануы, қалыптасуы бойынша, мағлұматтар бойынша ілми жұмыстарды алғанда көп қана осы кітапты шықты ма деп сұраған адамдар болды. Бұдан басқа да музыка қанегерлеріміз деп болды. Тикарынан бұл кітапты шыққан уақытта Өзбекстан мемлекеттік консерваториясының НУКС филиалында презентациясы өткерілді. Бұған көп композиторлар, республикамыздағы атқарушылар, ұстаз, музыка үйретушілер қатынасты. Бұл кітапқа жүрді жоғары өзлерінің ұнамлы бағаларын бере алды және де ең жақсы пікірлердің бірі бұл кітапты рус һәм инглиз тілдеріне аударма етіп, сол дүние жүзіне социалдық тармақлар бола ма, емесе бір баспадан шығарып бола ма, сол кітапты тарқату бойынша осындай ұсыныстар білдірілді. Әлбетте, себебі басқа тілдерде де аударылса, себебі нота ешқандай тіл сайламайды, оның ішінде тек қана қара сөздерді аударма ету мүмкін, ал нота болса, біздің қарақалпақтың мүлі ырғаққа, мүлі колоритке бай намаларын сол қағаз бетінде сәулелендіріп тұрушы бір тымсал есапланады, себебі қарақалпақ халқының музыкасы жүда бай есапланады, себебі қанегелеріміз айтады, сөз таусылған жерде адамның ішкі сезімлерін, оның дәртлерін музыка арқалы жеткеру, саз арқалы инсан қалбіне жеткеруге болады. Сондай-ақ, бүгінгі күнде сол атқарушыларымыз тарапынан мүлі ырғаққа бай намалардың атқарылуы һәм олардың сол дүние жүзіне қарақалпақ халқының қандай музыкаға бай екендігін көрсетіп бере алуы осы антологияда келтірілген бай музыкалар тарапынан әмелге асырылса жүрі мақсетке мұғақып болады деп ойлаймыз. Қайқанында да ажайып пікірлерді білдіріп өттіңіз. Және бір сұрау қызықтырады Мираттин аға. Әлбетті, халық қосықларын жинап алу, сайлау процесі қандай болды? Хам, неше халық қосығы бұл антологияға кірілді? Әлбетті, дұрыс айтасыз, бұл антологияны ішінде халық қосықлар, ұлыма барлық шығармаларды жинауды Нәжімеддин аға мен мәслихатлескен алды.
Her bir şarmanın izine kaç şarma koyuğa buladı, kaç nişan şarma buladı, dep neğilat. Sorastırdık. Sol kezde antologiyaya kırıp aytamız, neğilat. Sonunda sorandım. Najmarine aytı, Japak Şamarat'ın şarmalar, Sümegünge Sükenbe. Muz dramasından, muz müzikal dramasından. Kızımın ayım, Janım apa. Ondan kiyin, sonunda Ayımcan Kalip'in şarmalarım var. Kaytas degen. Найлейин, Карбаш музыкал драмасынан. Кошадес, Кошадес намасы һәм сөзе калтыкы. Сондай бер канча намаларны керттек бул китапларның ичине. Китапның исемен мазмунында. Бер канча конкурслар бар, һәр төрле жанрда бар. Мисал Сафарбай Палвановның Ватан дигән кор чыгармасы бар. Уны фортепиано чыгармасынан Дарико Жаңабаеваның Элегия деген шығармасы бар. Әр түрлі жанрдағы материалдар, мағлұматлар ішінде кіртілген. Жаңа толықтырып өтсем, тек қана музыка бүгінгі күнде композитор атамасы мен бірге музыка дөрітуші атамасы қолданылады. Һәм сонымен бірге музыка сыншысы деген, музыка зерттеушісі деген атамалар да бар. Себебі бұның ішінде музыка композиторлар менен ноталары берілген болса, ал музыка зерттеушілерінің мақалалары, музыка бағдары бойынша жазған мақалалары да осы кітаптан орын алған. Тикарнан музыка дөрітушілері бүгінгі күнде сол марқұм Карамадин Өтегенов бар, сондай-ақ Ахмет Маликов бар, сондай-ақ бүгінгі күнде дөрітушілік етіп отырған Дәулет Алланазаров, Гүлмариям Камалова, Қалмырза Құрбанов сияқты музыка зерттеушілеріміз бар. Бұлардың да өзінің сол бүгінгі күнде музыка саласы бойынша дөріткен мақалалары осы кітаптан орын алған. Сонда айтып өту керек, антологияның ішінде ноталарды, шығармаларды жинағанда мен әдеп айтқанымдай барлық мағлұматларды жинауға әрекет еттім. Бұрындан мен 2010 жылдан бастап барлық кітаптардың көбінесе көпшілік кітаптардың музыка жобалық редактор болдым. Сонда жиналған материалымнан пайдасы тиді маған. Мысалы, солардан айтып кетесің болсақ, ариялар Байрам Отарбаев, Алымбаев Рудакидің вокал шығармалары, Марқабай Жимұратовтың Ерназар Алакөз, Сахра Бүлбүлі Қожаметова Гүлшира, Макария Сұлу Марқабай Жимұратов, һәм және де басқа да кітапларын редакциялап, ноталарын теріп, тақлап шықтым. Жәме есаплап қарасам, шамамен әзір 25-дей кітапты редакторлаған екенмін. Солардың пайдасы көпшілігі маған пайдасы дейді. Антологияда жинағыда осындай информацияларды беруге үлкен пайдасы дейді деп ойлаймын. Шүде жақсы. Айне әзір өнерменшілік аққанда таялданған сюжетіміз бар еді. Біргелікте тамаша етіп аламыз. Соң сәубетімізді давам етеміз. Мархамат. Қарғалпаққа тән нәрсе оның үйінде тұрсын. Мен Нүкіске барғанымда деп есілесін деген идеяменен міне осындай миллилікке тән болған сувенир бұйымдарды әсіледі. Қол мінеті декорында әсілеген бұл жұмысларда қарғалпақ қыз-келіншектері қара үйлер сәулеленген. Бұл жұмыслардың авторы өнермет Гүлнара Уразимова. Біздер кішкентай уақыттан бастап үйде өзіміз тігетін едік. Көлеклерге нағыз қалатын едік. Одан кейін оймақ болатын еді, ішін ойып, айланаларын гүл қылып, тоқитын еді. Сол кішкентай уақыттан бастап қызығушым бар еді өзімде. Бұрын онша мына қарақалпақ нағызларға ітібар бермейтін едім. Бір екі үш нағызды пайдаланатын едім де көбінше. Одан кейін кітап оқыдым. Қарақалпақ нағызлар, қарақалпақ дастанларды оқыдым. Одан кейін өзім талпынып басладым да. Оңыма біздің қарақалпақ нағызлар өзінің мүлелігі бар да. Тематика біздің дастанлардан шығады. Қобладан шығады, қырқыздан шығады. Одан кейін мына құршағым бар, мүлелігімізді белгіледі да. Мына дегені воинский шлемге де қарайды да. Қырқыздан келатқан зат. Одан кейін мына хаме нағыз бір затты белгіледі. Мына құршақларды іздегенімде неге басылап едім? Музейге барамыз қо. Әкетеді, бүйерге дүния жүзінен дым көп адам келеді.
Менім кішкентай бір зат әкетсін. Мынаған қарап, мына нөкске барып едім, музейге барып едім, мына құршақ қаралпақтың қызлары деп қару үйлерді басладым іздеуге. Қару үйді іздегенімде бірінші қару үйдің бөлінуіне қарап, мүлелігіне затларынан бөлінеді. Олар араласып тұрмайды, бір тамның ішінде тұрғандай қылып бөлініп тұрады да. Ана ең бірінші екі күн сілеп едім, қарым мен ең кемпір ана ақ кимешек киіп тұрған. Неге содан басладым? Жас үлкен көзіме келді да. Ең үлкен енді біздерде жас үлкен үйде болу керек дейді, жас үлкеннің сөзін тыңдау керек, жас үлкен болса үйде берекет болады дейді. Ең бірінші мынадан басталған жоқпын, солардан басладым. Өзінде апайлықты және ең өнерменпенен сәбетлесер екенбіз, оның жұмысларында апайлылық лекім бай характерге ие болған темаларды көреміз. Тема таңлау, идея, реңлер бірігуі хақында сәбетті давам еттік. Майда мен на экспоға бардым, инсан үшін деген. Өзлері олар сайлап алдылар. Бүйірден ояққа жұмысларымызды жіберіп едік. Қарғалпақстан бойынша екі жұмысты сайлап алды. Менен Гүлмира деген қыз бар Қоңыраттан. Екеуміз барып келдік сояққа. Үш күнлік экспода болды. Құшақларымды апардым. Мына дизайнерский сумкаларымды апардым. Соларды көрсетіп келдім. Бұдан кейін конкурс болды ма Россияда. Оерге де қатынастым. Бірінші стеклодан витраж бенен Қарғалпақская невеста деген композициямен үшінші орын алдым. А керамика мына бадиалын сүйлеті менен екінші орын алдым. Мен ұстазым бар, менім ажапам, ол HP доктор, профессор, пединститутта сабақ береді. Көбінше содан басланды деп айтсам, бам болады. Бұрын мен студент уақытта бір ойын болатын еді, ажапам не қылатын еді, үлкен суретлерді бар ма? Бұрынғы Леонардо да Винчи, Микеланджело бұзады. Соларды кесіп-кесіп майдалап беретін еді, мынандай қып үлкен. Жинап бер дейтін еді. Жинап бергенде құр жинамай, кім жұмысы, қашан шыққан. Сондай қылып мені қызықтырды да. Содан басланды десем болады отаруға. Одан кейін әстен-істен мені үйретті сурет салуға. Суретті өзім салатын едім, бірақ ол техникасын үйретті. Көбінше идеяларымыздан алмасып отырамыз. Сұраймын, мынандай қылсам бола ма екен, олам айтады маған. Яқ, мынаны қыл. Ұнаса, яқ, еш нәрсе өзгертпей ұсындай қылып кете бер дейді. Мына нағызды сағанда көбінше ол біледі, көбінше кітап шыққан оның Германияда нағыз туралы. Сол үшін нағызды сағанымда, нағызды тоқып отырғанда сұраймын. Мынаны қандай қылай деді. Яқ, мына жерде азмас өзгер, мынаны қосып жібер, мынаны рең азмас көрсетіп жібер десе, өзгертемін да. Бір затты басласаң, екінші зат қосылады, үшінші зат қосылады. Бірінші зат құршақтан, лайдан басладық. Одан кейін мына папье-машеге өттім. Одан кейін суретке. Енді тоқып отырпан. Енді мен режим бар, сентябрьге екінші коллекциямды, қаял қызлардың коллекциясын шығара жақпан. Өнермен Гүлнара Уразиева мені сәбетлесе. Thank you.
Әмеміздің хабарымыз бар. Қарғалбақстан телеканалы халқымызға 60 жылдан берлі қызмет етіп келмекте. Міне, осы жылдар дауамында бұл дәргайдан ұлы ұнсалар жетілісіп шыққаны, бүгінгі күнге жеген олардың істеп атырған қызметлері әлбетте мақтанышпен тілге алсақ арзиды. Дұрыс айтасыз, Нұрсұлтан сорында. Сол кішкенелігімізде миниатюралар, мультфильмлер және де аталар сөзі көрсетулерін көретұғын едік. Ал қазіргі уақытта болса, сол мультфильмлер қарағалпақ тілінде эфирге ұзатылмақта. Бұл болса, сол телеканал жамаатының үлкен жемісі болып есепланады. Бұның түбірінде, яғни астарында болса, әлбетте бір қанша қанегелер, тарау қанегелері жемісті қызмет атқарып келмекте. Айқарында да сөзіміздің дәлелі сыпатында. Айны қазіргі сюжетке нәубетті береміз, әйізлер. Мархамат, біргелікке тамашалаймыз. Әрбіріміз ядымызда, балалығымызда кішкене телевизор алдында отырып, шаңарық ағзаларымыз бене сол уақытлары апуай етіп айтқанда нүксті көргенбіз. Қабарлар, дүния жаңалықлары, балалар көрсетуі, концерт амбасқа да бағдарламалар. Әрбір дәуірде де телеэкран арқалы жақсы өнім беру, тамаша көлерге жақсы көрсетулер ұсыну, дөретуші һәм техник топардың міннеті һәм кәсіпке пидайлығы болып келген. Сәлебай Жұмағұловты көпшілік драматург сыпатында білсе де, лекін ол өзінің минет жолын Қарағалпақстан телеканалында дауам етті. Сол уақытлары бірнеше көрсетулерге редактор болса, телевизиялық миниатюралар театрында өз жолын һәм мектебін жарата алды. Мен ең бірінші дөретушілік минет жолымды Селинник Қарағалпақ деген газетадан басладым. Бұл газета Қарағалпақ Ресіп Қозғай деген үлкен мекеме береді, соған қарасылайды. Ол орысам Қарағалпақ тілінде шығатынеді. Біздің редакторымыз Иван Поликаров Даврин деген адам болды. Күшіл адам еді, өзі орыс адам, шымбайлы, бір пайтылар, лошық көпсілеген. Әні осы ақсақалдың мен тәрбиесінде болдым. Енді бұл Селинник Қарағалпақ газетасында жауапты секретарымыз Әбдіжақ Сейшанов деген болды. Мен сонда аудармашы болдым. Көп ұзамай бұл газетадан кейін мені жеткінші газетасына жіберді. Осы газетада істедім. Көп ұзамай мені, білмеймін не үшін екен, оқты обком деген бір еді, облыстық партия комитеті, бізде тез-тез жұмыстар өзгертіп тұратын еді. Олар ойласы да мені шақырып алып, бір күні жаңа Нарымбетов шақырып алып, ал жұмысты өзгертеміз деді, мені Амудария журналына жіберді. Бұл журналым бұл үлкен журнал. Қарапақстан жазушылар ауқымына қарасты. Бұл журналда істеу дегенім үлкен мәртебе. Өзі және даулы жер. Көп романлар келеді, повестер келеді. Мен осыны проза бөлім басқардым. Проза деген бөлім бұл қарасөз. Қарасөзге жазылатын бар шығармалар мен қолына өтетін еді. Бұл жерде де көп жібер, көп істемедім. Бір екі жыл, үш жылда істедім. Біздің редакторымыз Тәжиттен Шешанов деген ақсақал болды. Олам қатаң адам еді. Күні түні жұмыс істейтін едік. Романларды қысқартып, повестерді қысқартып, жаңартып, жаңа шығармалар дөретуге әрекет ететін едік. Көп ұзамай бізді облыстық партия комитеті шақырып алды да, жаңадан ат сайлаубай деді. Шығармаларды оқып отырып барыңыз, сіз жұмысты өзгертесіз деді. Қарапақстан телерадио компаниясына жұмысқа барасыз деді. Ол мен айттым, дым жақсы істеп отыр едім, жақ деді, бармасаңыз болмайды деді. Ол жерге Кеңесбай Рахмановты да жіберіп отырмыз. Сіздің ұстазыңыз бірлікте Қарапақстан телевидениесінде көп жұмыстар алып баруыңыз керек. Құлас қалым Қарапақстан телевидениесіне жұмысқа дәрі өткізіп жіберді. Бұл жерде маған көп тапсырмалар берілді. Ең бірінші телевизиялық миниатюралар театрын алып барасаң деді, соның редактор болуым керек. Сонан кейін аталар сөзі ақыл деген көрсету бар еді, соған редактор болуым керек. Одан кейін әдебиетім дәуір деген көрсету бар еді. Марқұм күшлі әдебиетші Кемал аға маған бетіп алып баратын еді. Құласы басқа да осында көрсетулерді бізге біздің ойымызға сеніммен тапсырды. Сөйтіп жұмысты бастап жібердік. Телевизиялық миниатюра театрын бірінші басладым. Сол елі ядында үлкен студия бар еді. Және Мали студия деген бар еді. Үлкен студияда бір үлкен сыпа бар. Бір көзге үйреніп қалған бір стол бар. Ұдайы сол жерде миниатюра өткеретін едік. Сол жерде камералар бар. Мен миниатюралы сөйлеп жазатын едім. Көзіме менде ой пайда болды. Бұл өзгерту керек, бұл болмайды. Құрласы қалым дәру тіжікімен түсіруді бастадық. Енді бұрынғыда студияда емес, машинамен кетіп, сол мәселен бір уақия
я сюжет, миниатурада болатын уақия бір теректі асында болама, я үйле болама, сол жерде өзінде түсер болатын болдық. Осы жаңалықты бастадық біздер. Болам шеп болған жоқ, болам кейін даулы болды. Мәселен, бір үйде уақия болса, со, үйде тұғылмай қиланып жүретін едік. Дәрімен бәрін, со, артистлерді, миниатурада ойнайтын жетілердің бәрін жинап үйде түсіретін едік көбінес. Сөйді сүйерді жақсылап таза бір жаңалықларды ойлап тауып, сол жерді біздің үйде көп телевизиялы миниатура театр үйде түсіріп жүрдім. Дәуір талабы менен тамаша көлерге рухи азық бақшылай тұғын, мәлі қадірет композитлерді жәмлеген, жасылар үшін тәрбиялық Ахметке ие көрсету эфирге берілуі керек еді. Айны ұсы көрсетуде тек сценарий автор болып қалмастан Сайлаубай Жұмағұлов сьемкаларда да белсене қатынасты. Хам тамаша көлер тарапынан жақсы күтіп алынған аталар сөзі ақыл көрсетуіне редакторлық етті. Бір күні аталар сөзі ақыл деген көрсету жаздым. Онап қалды біздің Алпысбай Қайып деген ресторанымызға. Қазір білмеймін қай жерде бары жоғын. Сол сәт, ал Сайлаубай дедім, мен тұрған ұнады Афганистанға деген аталы сөз ақыл деген көрсетіңіз. Енді бұны қалай түсірсек, үміті өзіңіз білесіз. Сүйіне түсірек деді, ол болады, тайылман дедім. Онда пітешпен барамыз, ол болыпты дедім. Еш ятта жоқ уақытта дәсепке барған уақытларым. Сөйтіп екі апта осымен біз үйге бардық қой, 18 бе адам. Тағы оның көп режиссерлары бар, ассистентлері бар, актерлар бар. Құласы келім біздің көшеге әкеліп қойып, со аталған сөзі ақылдың көзі деген көрсетті тайлаған елі едінді бар. Міне осындай уақиялар болды. Бұндан кейін де басқа-басқа көп көрсетулер тайладық. Міне тағынасы айтып кетуім керек. Міне сол көркімен ұшырасу дегенде жүрде қызықты өтетін еді. Әтті қалқ өзерін есіне жазып алып, тарқат жүргішілерді болды. Сонда жақсы көрсетілер алып барған мен қуаншыламан көп қызметлер еттік. Телевидениеде әсіресе мына техника жағынан базда мына камералар жетіспей қалады. Себебі мекемелер әрқайсысы өзінің жаңалығын қолдан келсе телевидениеден шығарғысы келеді. Сондай пайдалары көру жағы болмай қалады. Сонда пайдалары біздер өзіміздің машинамен кетіп қалып, со авата Аймырза айыптер ақсақалымыз бар, дәрі майды қойып береді, Асайлабай машин бар ма дағай тарт. Сөйт арайонлар да кетіп қалай бөлінді. Сонда байтылар болды. Жан тәнімізмен жұмыс істедік. Міне, жасымызда бараса кеп қапты, 70 жасын өтіп кеттік. Елі ядында бар, көп уақайлар болды, қызықты уақайлар болды. Телевидениеде, жүрді ауыр үзілшілікті түрде істедік. Мәселен, Парахат Бекмұрат пенен көп жылдар бойы істесіме режиссерім болды. Әсет телевизия миниатюра театрында бір актерлар шақырса, бір актер келмей қалады. Яғни спектакль болып қалады. Сондай да себебі төрт адам қатынасатын болған бір миниатюрада бір адам екі адам кетіп қалса срип болады. Срип деген миниатюра жоқ деген. Осындай байтылары Парахат сол уақытта ядлап алып тексті жаңа келмей қалған актердің орнына өзі түсіп ойнап кете беретін әдеттері бар еді. Көп жылдар бойы бірге істестік. Қарапақстан телевидениесінде менімен қатар көп жігіттер жұмыс істеді. Бәрі де халықшы жұмыс істедік. Мәселен, Елеедінден шықпайды. Кеңесбек Рахмановпен көп жылдар бойы бірге істестік. Не шығарма жасап бірге ойласып, Кеңесбек Рахманов, Қайтпақ ағамен бірге істестік. Байбосын Ілиясов, ол жағы сол қаба редакциясында істейтін еді. Көп қызлармен жұмыс істедік. Сонымен қатар міне айрым міне Ташкенттен келеді, қонақлар келеді, солармен бірге бірлікте спектакльдер дайындаған уақытымыз болды. Құласы ғалым Қарапақстан телевидениесінде көп жылдар бойы жұмыс істедік. Мен ойлаймын, уақыт орпайтылары бір өз алдына бір дәуір болды. Әзірім жаман емес. Әзірге әсіресе жастарымызға дөрекілік тапсырды деп қаламыз. Қарақалпақстан телеканалында әрбір жанрда көрсету тайлаған нұрани журналист Сайлаубай Жұмағұловтың айтажақ пікірлері елі көп. Лекін біз нұрани ұстаз бенен оның денсаулығына байланысылы сәубетті ұзақ давам етпедік. Лекін бір нәрсе анық. 60 жылық тарихты қамтыған Қарақалпақстан телеканалында қызмет істеген дөрекілігінің мақсаты сол еді. Тамаша өге жақсы көрсету ұсыну.
көрсөтүүбүздү жана да давам эттиребиз, советибизди басалсак. Мени бир суроо кызыктырат да, бүгүнкү айтылып аткан кошулар кайдер даражада дәврдү өз ичине камтыйт? Жаз канегелер сыпатында пикирлериңизди айтсаңыз орунда. Албетте, бул азыркы дәврде жазылмыз өзлөрүн кошуларын, шармаларын үнөм этип атыр, бирок тилекке каршы жазылмыз кошуктун сөзүндө, намазында жазып сахнага чыгарып атырганларын күбөсү болабыз. Бул жазларыбызга тилегим айтар эдим, белгилүү шаярлар, белгилүү композиторлор, мисалы Нажмадин Мухаммедин, Курбанбай Зарядин, Шарабадин Пахрадин, Улбиба Абдуллаева, Мархабай Жимра бурунгу кошуларына этибар берип, эски Каралпактын колорит намаларын, Каралпактын нагыз колорит намаларына этибар берип, булардын кандай Каралпактын милли музыкалары кандай болуп, булардын неси лады, музыкалык неси грамматикасы, ноталарына этибар берип, нотага дейм этибар берип, аранжировка силегенде де сол чыгаргы ноталарга сүйүнгөн халда айтса жакшы болор эле. Бирок азырчы эмнегедир ар жазларыбыз өзлөрүнүн чыгармаларын өзлөрү төрөт, өзлөрүн давам этип иши давамдап баратат. Профессионал болгон композиторлорубуз, шаярларыбыздан маслихат алып иштешти деп ойлойм. Сол кезде белгилүү бир максатка муваттык болор эле. Жана да сол белгилүү музыка зерттөөчүсү Тажигүл Атамбаева айтып өткөн жакшы кошук шебер аткаруучусуна түшсө, ул жана да көркөйөдү, жана да шырайланады, бай тарзды халкка жетип барады деп. Жада дурус пикирде айткан, себеби көркөм өнөрдө, музыка көркөм өнөрүндө аткаруучу, шаир һәм композитор үчлүгү бул формула сыпатында катып калган формула бар да, ахметли себеби шаирдин һәр бир сөзү бул жана Жухарда айтып аткандай гаухар сөздөр түркүмүнө кирет, асырысы Каралпактын милли сөздөрүн. Бурунку кошуктарды тыңлап отсок, азыр кайта силеген аткаруучулар сол сөздөрүндө бир-эки сөздөрдү катай айтуу мүмкүн. Себеби сол шаир менен ойлосмаган халда болуу мүмкүн. Маселен, шаирдин сөзүнө сол дөрөткөн композитор, муну аткарган аткаруучу аттеки бурунку кошукларды эстип отурсак кандай жанга жагымдуу эсепланат. Азыркы музыка тарабыбыз эми жакшы ровожланып атыпты, бирок деген менен көбүрөөк сол халкыбыздын милли ыргакка бай намаларын, миллийликке сай болгон дастүрлөрдү, эмесе сол халк ауыз эки көтөрүтүшлүгү дейт го, маселен биздин бай фольклорубуз бар, маселен солардан пайдаланган халда, милли сөздөрүбүздөн пайдаланган халда кошукларды миллийликке көбүрөөк этибар бере берсек, бул миллийлик эч качан өлмөйдү. Себеби бул асырдан асырга сол келечек аулатларга да алардын аткаруучулардын аткарган кошуклары, композиторлордун намалары, шаирлордун кошуклары албетте өз калпинде жетип барат деп ойлойбуз. Айханымды да пикириңизге кошулабыз. Халкыбыздын сол ыргакка бай, жанга бир өзгөчө зоок багыштайтын кошуклары жүздө көп. Айнысы мындай кошуклардын бирин биргеликте эстип, көңүл кайфиятыбызды көтөрүп алсак. Мархамат. Дөнгөлөр, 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 дөнгөлөр
Саз бене сәубетті ялған демегілер, адам ата бұниет болғалы барды дегеніндей саз сөз өнері біздің бейбақа байлығымыз. Әлбетті. Оның ұлылығын, бидекрарлығын, неше мүн жылдардан берлі сақланып кеадырған музыка мәдениетіміз арқалы жүді жақсы біліп алсақ болады. Енді осы орында музыка өнерінің ең бір пидайлары аққынды сәубетімізді дауам еттірсек. Дұрыс айттыңыз жүді, себебі шайыр сөзіменен сондай-ақ олардың шығармасыменен бірге оны нотаға түсірген композитор һәм оны сахнаға алып шыққан атқарушылардың бұл минеті астында жүді үлкен бір машақат, сондай бір минеттің жемісілері жатады. Себебі бүгінгі күнде композиторларымыз санаулы деп айтсақ болады, себебі профессионал композитор мәнісілері бар. Одан кейін бұлайынша дүрітушілік етіп жүрген музыка дүрітушілеріміз бар. Бұлардың да әлбетті шығармалары бүгінгі күнде кең жәмиетшілікте, сол радио, телевидениеде атқарылғанда, сол мәселен шетелдер сахналарында атқарылғанда адамның кеулінде бір мақтаныш, халқына деген сүйіспеншілігі оянады. Сондай дәрежеде бүгінгі күнде қарақалпақ милли музыкасы жаһан көлемінде музыкалармен беймәлі теңлесе алады. Себебі өзіміздің милли операмыз бар, милли балетіміз бар. Сондай-ақ бүгінгі күнде сондай ірі жанрда шығармаларды жаратып отырған композиторларымыз саны да артып бармақта. Ұстаз композитор Өзбекстаннан Қарақалпақстан көркемөнер қайраткері Құрбанбай Зәретдиновтың Едіге Әмір Темір Тоқтамыс операсы жақында ғана театр сахнасында қойылды. Сондай-ақ Әжінәс Қосыбайұлының 200 жылығы ЮНЕСКО көлемінде, халықаралық көлемде белгіленіп атырды. Хабарыңыз бар, бұның осы ләжлар шеңберінде жақында театрымызда Нәжмәди Мұхамедиевтің Әжінәс операсының, яғни интерпретация дейді, қайта сахналанған қойылысында бұл ең мақтанышты тарапы жас атқарушылар тарапынан атқарылды. Сондай-ақ бұдан басқа да жас композиторлар Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Айжамал Төремұратованың симфониясы Өзбекстан мемлекеттік консерваториясының үлкен залында атқарылды. Сондай-ақ жас композитор Жамил Чаршемовтың Қобылан балеті сахнаға қойылу алдында тұрды. Әлбетте жас композиторларымыздың қатарының артуы бұл біздің композиторлар ауқамымыздың жұмысларының нәтижелілігін білдіреді. Себебі композиторлармен ұшасу кешелері, сондай-ақ дүрітушілік ләжларда бұл жас композиторларымыз белсене қатынасып келмекте. Жүді жақсы. Жүзден жүйрек, мыңнан тұлпар болып, көпшіліктен топ жарып шыққан Қарақалпақ диярының ұлы перзенті Нәжімәдинаға Мұхамбетдиновтың бүгінгі антологиясы аққанда ажайып пікірлерді білдіріп өттіңіз. Әлбетте, бұл музыка ықласпентілері үшін үлкен бір мектеп вазифасын атқарады. Алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келген үшін айрықша мінеттағышымызды білдіреміз. Жұмысларыңызға тасқын табыстар тілеп қаламыз. Мінекей әзіп, бізге жаратылған уақытта өз жұмағына жетті. Келесі эфир сағатларында көріскенше, хош сау, саламат болың. Амандықта көріскеміз.